Шымкентте 200 гектарға жуық жер заңсыз пайдаланып отыр. Мұндай дерек әуеден жүргізілген мониторинг кезінде анықталды. Құжаттары рәсімделмеген жерлерге үйлер мен уақытша тұратын баспаналар салынып кеткен. Енді әкімдік нысандарды сүріп тастауға құқылы. Жерді заңсыз иеленуге жол жоқ жобасы аясында мемлекеттік қызметшілер мен прокурорлар қала құрылысына сараптама жасауды жалғастырады. Оның бәрі жаңа технологиялар көмегімен жүзеге асады. Сол сияқты мегаполисте жерді заңсыз сату жағдайларда тіркелген. Тұрғындар жер телімдерін тиісті құжаттарды рәсімдемей қала береді. Осы орайда екі адамға қатысты тергеу амалдары басталды. 175 құрылыс нысаны бұзылды десем, соның көпшілігі Абай ауданында бұзылған. Жер учаскесі рәсімделмеген құрылыстар, оның ішінде уақытша салынған, халық арасында временный деп айтылады ғой. Сол уақытша салынған құрылыстарға аса назар аударылды. Себебі азаматтардың көбіне былай ойлары құрылыс салып қойсақ заңдастыруға мүмкіндік туады деп тұжырым жасайды. Ол қате тұжырым деп ескерткім келеді әлі де болса.